Жаңа оқу жылының басталуына бір айдай уақыт қалды. Астанада осыған орай жыл сайын дәстүрге айналған мектепке жол жобасы бастау алды. Биылғы жылы ол менің таңдауым балаларға жәрдем деген атаумен өтпек. Республика бойынша 300 мыңға жуық балаға көмек көрсетілетін болады. Осыған орай білім министрлігі өкілдері жергілікті әкімдіктерге көмек беру кезінде көз бояушылық жасамауды ескертті. Әрі жәрдемдесем дейтін азаматқа есік ашық екенін атап өтті. Себебі игі шара қыркүйектің 30-ына дейін жалғаспақ. В прошлом году около, значит, өткен жылы 320 мыңға жоқ балаға 2 миллиард 468 мыңнан астам сома көлемінде көмек көрсетілген болатын. Жәрдемге қаржылай мұқтаж жандардың қатарында Жамбыл, Қарағанды, Қызылорда мен Ақтөбе облысы алдыңғы шепке шықты.